Израиль Бейрутты бомбалап 22 адам қаза тапты. Бұл туралы араб елінің денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Тағы 117 ливандық жараланған. Негізі Израиль әскері Хизболла қозғалысының өкілі Вафик Сафаны нысана қалған. Бірақ ол аман қалды. Хизболла да қарап жатқан жоқ. Израиль жаққа 190-ға жуық зымыран атқан. Естеріңізге сала кетейік, Израиль 42 айынан бері Ливан астанасы Бейрут пен елдің оңтүстік дамылсыз бомбалап жатыр.